Атушылы экс-министр Куандық Бишімбаевтың соты жалғасуда. Соталушының адвокаты Ерлан Ғазымжанов Куандық Бишімбаевтың блокнотына жазылған жазбаны оқыды. Онда марқұм Салтанат Нүкенованың күйі Куандыққа берген анты жазылған. Мен шын жүректен мойынсынып Куандықты құрметтейтін болам. Отбасы ошағын қорғайтын сүйіспеншілікке толы әрі қамқор әйел болам. Боқтамаймын, әңгіме шығармаймын. Егер сондай жағдай болса, түсіністікпен қараймын, әрі өзімді ұстаймын, ант етемін делінген жазбада. Сот отырысынан тілші баяндайды. Әйелін өлтірді деп айыпталып жатқан экс-министр Қуандық Бишімбаевтың соты қоғам назарында. Сот отырысы тікелей жарияланып жатқандықтан қазақстандықтар бұл процесті қалт жібермей отыр. Бишімбаевқа қатысты аса қатыгездікпен кісі өлтірді деген айып бойынша жүріп жатқан сот ісінде оның марқұм Салтанатты қалай ұрып соққанын жайында бейнетүсірілімге де куә болдық. Бұған дейін Салтанаттың ұя телефонда жеке жазбаларда жария етілсе, енді бүгінгі отырыста марқұмның күйеуіне берген анты мәлім болды. Сотталушының адвокаты Ерлан Ғазымжанов Қуандық Бишімбаевтың блокнотына жазылған жазбаны оқыды. Онда марқұм Салтанаттың күйеуі Қуандыққа берген анты жазылған. Я Салтанат Нукенова обещаю восстановить доверие Куандыку. Мен Салтанат Нүкенова Қуандыққа деген сенімді қалпына келтіруге уәде беремін, оған сенемін, қызғанбаймын деп уәде беремін. Психологқа үнемі баруға, өзіммен жұмыс істеуге уәде етемін. Мен шын жүректен мойынсынып Қуандықты құрметтейтін боламын. Отбасы ошағын қорғайтын сүйіспеншілікке толы әрі қамқор әйел боламын. Боқтамаймын, әңгіме шығармаймын. Егер сондай жағдай болса, түсіністікпен қараймын, әрі өзімді ұстаймын, ант етемін. Одан әрі мен оның пікіріне сенем, әрі ол маған жақсылық тілейді деп сенем. Мен сүйікті Қуандыққа қамқорлық жасауға, құрметтеуге, әрқашан қолдау көрсетуге міндеттімін. Мен Қуандықпен бірге намаз оқимын, санаммен жұмыс істеймін, рухани өсем, әрі Алланың көмегімен үйім мен махаббатымызды қорғаймын делінген хатта. Бишімбаевтың блокнотына жазылған хатқа судья Айжан Құлыбаеваның өзі де таң қалды. Жена пишет мужу такое обязательство? Об этом вот как раз в прошлых показаниях. Әйелі күйеуіне осындай міндеттеме алатынын жазған ба? Мұны қалай түсінуге болады? Әйелінің күйеуіне осындай хат жазғанын бірінші рет естіп отырмын. Өздеріңізге мәлім, мұның алдында Бишімбаев ес-түссіз жатқан Салтанатқа жедел жәрдем шақырудың орнына балгерге жүгінгенін айтқан еді. Я уже говорил о том, что утром я звонил ясновидящей, она сказала вечером, она сейчас она пьяна, она устала. Вечером она проснется и все нормально будет. Қуандық Бишімбаев өзіне тағылып отырған аса қатыгездікпен өлтірді деген айыпты тағы да мойындамады. Сотталушы оның өліміне кінәлімін, мен кінәмді сеземін, бірақ оның өліміне кінәм бар екен, мен мойындаймын. Менің әрекеттерім оның өліміне себеп болды, өлімге әкелді. Мен қатты өкінемін, кінәмді сеземін деді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.